Саламатсыздар ма, айылғандар. Қалдарыңыз қалай? Сіздермен тағы да мен Жанаргүл. Бүгінгі видеомда мен сіздермен осындай әдемі шұлықтар тоқып үйренетін боламыз. Бұл шұлықтарда екі түрлі светтегі жіптермен тоқыған дұрыс. Себебі бірыңғай жіппен тоқылса әдемі көрінбей қалады. Міне екі түрлі. Мен мына жерде үш түрін тоқыдым. Ақпен небір сеттерді араластырып тоқи берсеңіздер болады. Өте әдемі және әрі тез оңай тоқылатын шұлық. Мен мына жерде тағы да жасыл, мындай жасыл түрінен тоқыдым. Біреуін, енді осының екінші парын тоқып, осы шұлықтың қалай тоқылатынын сіздермен бөлісетін боламын. Ендеше іске кірісейік. Қазір шаңғыларды былай қоямын. Ол үшін бізге керегі мынандай екі ши керек болады. Кейін үлкен жіп қосылған кезде спица керек болады. Бас жағында, қызына жағында 98-ге дейін жіп қосылады. Сол кезде мынандай спица керек болады. Қайшымен ілмекпіз міндетті түрде. Ал ендеше жұмысымызды бастайық. Және де міне осындай ақ жіп мен мынандай етіп төгіп алдым. Мынандай жуандықта болса жақсы көрінеді. Ализенің акрил жіптерін алар. Акрилдің жуан жіптері. Енді шұлық болғаннан кейін қанша дегенмен қалың жіппен қалыңырақ тоқылғаны дұрыс. Екіншісі міне мынандай жасыл. Ше жұмысымызды бастаймыз. Енді алғаш мына бізбен бастаймын. Одан кейін жіпті қосқан кезде ананы спицаны аламын. Оранға дейін алар қасып керегеніміз. Алып қойдайық. Бірінші ақ жіппен бастаймын. 40 ілмек іліп аламыз. Міне былай етіп 40 жіпті іліп алғаннан кейін бірінші жіпті іліп алып қалғанын бір оң бір теріс, бір оң бір теріс қып тоқып шығатын боламыз. Басынан аяқ. Келесі бетте де оң жағын оңын оң, терісін теріс тоқып шығасыздар. Енді оның барлығын мен сіздерге бетіп көрсетпей ақ қояйын. Мен мына жерде түсіндіріп өтейін. Мына ақтан 6 қатар тоқисыздар. Жасылдан 6 қатар. Мына ақтан тағы да 6 қатар осылай полоска салып шығасыздар. Бір оң бір теріспен бұл резинасы. Осыны тоқып шығыңыздар. Ары қарай тағы көрсететін боламын. Некеңіздер? 6-6 қатардан тоқып алдық. Ақтан 6, жасылдан 6, ақтан тағда 6 қатардан. Барлығы 18 қатар тоқып алдық. Енді мына жерде барлығын 10 тоқимыз. Сол кезде бер жағына теріс болып түсіп, қай бетіне шықсаңыздар да 10 қып тоқисыздар. Мына полосканы тоқитын боламыз. Барлығын бер жағында да, ар жағында да 10 тоқисыздар. Сол кезде осылай болып шығады. Бұдан 6 қатар тоқимыз. Алты қатар тоқығанда мына жерде міне анықтап қарасаңыздар, мен мынандайдан біреу екеу үшеу тұр, иә алты қатар тоқисыздар. Мынадан біреу екеу үшеу қылып санайсыздар ғой. Мынадан алты қатар тоқып аламыз. Оң тоқимыз. Қай жағынан шықсаңыздар да оң тоқимыз. Міне мысалы мына бетінен былай оң тоқып алдыңыздар ма? Енді бұл жерде бірінші жіпті іліп алатын емес, жіп қосып отырғандықтан бірінші жіпті де тоқып аласыздар. Бірінші жіпті де тоқып аласыздар. Мына терісті де оң қып тоқимыз. Міне осылай барлығын оң тоқимыз. Келесі бетке өткенде де барлығын оң тоқимыз. Сондықтан осыдан 6 қатар тағы да тоқып шығыңыздар. Оң тоқумен 6 қатар тоқып шығыңыздар. Екеңіздер 6 тағы да 6 қатар тоқып алдық. Міне 1 2 3
ал былай санағанда алты қатар мынау теріс тығылған жағынан осылай көрінеді теріс. Негізінде алты қатар тоқисыздар сонда осылай болып шығады. Мынау теріс жағы, мына бірінші осылай, бірінші қатар осылай шығып тұр. Бұл жақ теріс жағы. Сөзіңізде байқайтын боласыздар. Ал мен мына жерде жіптерді қидым. Кейін бұл жіптердің барлығын жасыратын боламыз. Білінбей кетеді. Себебі қазір мен мына жерде ортадан мына жаққа екі жанына мына жерге 14 жіп, мына жерге 14 жіп. Ортасына 12 жіп қалдыратын боламын. Ол дегеніміз мына жерге 14 жіп қалады. Мына жерден былай қарай 14 жіп, келесі бетіне 14 жіп, ал мына алдына 12 жіпті қалдырып, осылай полоска жасап тоқып шығатын боламыз. Бұл бірыңғай оң тоқылады. Еш ұмытпаңыздар. Енді осы жерде біз спицаны пайдаланатын боламыз. Бұл қалай мен қазір көрсетейін. Мына жерде 14 жіпті спицаға былай етіп өткізіп аламыз. Біреу, екеу, үшеу, төртеу, бесеу, алтау, жетеу, сегіз, тоғыз, он, 11, 12, 13, 14 жіпті 14 жіпті спицаға өткіздік. Енді ортадағы тоқылатын жіпті шиіміздің екіншісіне өткізіп аламыз. Себебі мына жақтан тағы 14 жіпті осы спицаға өткізу керек болады. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Оны қалдырамыз да енді жағымыз спицаға кіргізіп тағы 14 жіпті спицаға өткізіп аламыз. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 жіп. Екінші шығарамызда мына спицадағы жіп пока емес қалып тұрады. Міне мына спицада тұрған жіп қалады. Енді біз ортасындағы 12 жіпті мынаны былай қарай өткізіп алсаңыздар жақсы болады, мешать етпейді. Міне мынау пока емес қалып тұрады. Ал мына 12 жіпті біз жасыл полоскадан кейін ақ полоскамен тоқимыз. Оң тоқисыздар. Ол қалай, міне былай ақ жіпті осы жерде қосамыз. Бірінші қатардан бастап тоқыңыздар. Бірінші жіптен бастап. Себебі жіп қосылып тұрғандықтан бұл жерде оң. Барлығын осылай оң тоқып шығасыздар. Үшеу, төртеу, бесеу, алтау, жетеу, сегіз, тоғыз, он. 2, 4, 6, 8, 10, 12. 2, 4, 6, 8, 10, 12 жіп. Некеңіздер 12 жіпті осылайынан тоқып алдық. Мынау теріс жағы жұмысымыздың. Осы жерде де ары қаратып 10 тоқып шығамыз. Мынаны былай іліп алыңыздар. Ендігісін полностью былай 10 тоқып аламыз. Үш. Әдет боп кеткен санай берем кешкішен. Не ұслайша. Барлығын оң тоқып аламыз. Енді мына жерде екі қатар тоқылды. Енді мына жерде қарап отырсаңыздар. Мына мынандай етіп екі қатар тоқисыздар. Сонда бұл тоқылғанда төрт қатар. Просто мына жерде екеу болып көрінеді. Себебі оң несі ортасында қалады былай болып. Оң тоқылған жері да. А мына екеу болып көрінеді, бірақ төрт қатар тоқисыздар осыдан. Төрт қатар ақ, төрт қатар жасыл. Сөйтіп отырып бір, екі, үш, төрт,
бес, алты қатар ақ тоқисыздар. Бес қатар жасыл тоқисыздар. Бір, екі, үш, төрт, бес қатар. Осы бес қатар, бес қатар ақ, бес қатар жасыл тоқып кегенен кейін, мына бас жағында қысқартатын боламыз. Мына жерде 12 жіп болатын болса, біз 2 жіптен қысқартып тастаймыз. Мына жақтан 2 жіпті, мына жақтан 2 жіпті. Сол кезде 10 қалады. 10 қып, тағы 4 қатар тоқып шығамыз. 2 қатарын тоқимыз да, 3-4 қатарында қысқартып 10 жасаймыз. Осыған дейін 5 қатар жасыл полоска, 5 қатар ақ полоска өз беттеріңізше тоқып келіңіздер. Ары қарай көрсетемін. Не кеңіздер, барлықтарыңызда да осындай форма шықты деп ойлаймын. Міне жаңағы алдыңғы тоққан қатарларымыз енді мына жерден жалғасып кеткенде міне осындай ұзындықта осындай форма шықты деп есептеймін. Енді міне соңғы алтыншы ақ жіпке келдік. Енді бұл жерде көрсететін мәселе айтатын. Мына жасыл жіпті тағы да кесіп тастадым. Оны қазір біз мына жақтан бастайтын боламыз. Көрсетемін мына жерде. Мына жерде қазір ақ жіпті мына екі қатарды оқып аламыз. Оң қып. Екі жағынан да оң қып тоқып шығамыз. Барлық қатарларда осылай тоқыдыңыздар деп ойлаймын. Осылай тоқылып шығады. Мына екінші қатарымыз. Енді міне үшінші қатарға келгенде. Үшінші қатарға келгенде бірінші жіпті тоқимыз, іліп аламыз. Бірінші жіпті іліп алдыңыздар. Енді мына жерде екінші мен үшінші жіпті біріктіреміз, яғни қысқартамыз. Мына жерде бірінші жіпті іліп аламыз. Енді екінші мен үшінші жіпті біріктіреміз, яғни қысқартамыз мұны. Былай қысқартып аламыз. Одан кейінгі ортадағы жіптер тоқып шығамыз. Соңғы міне үш жіп қалды. Осы үш жіптің мына екеуін тоже басында жасағанымыздай мына екеуін де қысқартып аламыз. Сонда міне барлығы мына жерде 10 жіп. Міне үшінші қатарымыз. Енді төртінші қатарда осы 10 жіпті 10 тоқып шығамыз. Біріншісін былай іліп аласыздар да. Ары қарайғысын 10 тоқисыздар барлығын. Бесеу, алтау, жетеу, сегіз, тоғыз, оныншы жіп міне. Енді міне қысқарды. Басына да ол қысқарды. Енді ақ жіпті де кесіп тастаймыз мына жерден. Бұл жіптерден ешқандай перерыв етпеңіздер. Оның бәрін жасырып шығуға болады. Білінбей кетеді. Енді мына жағынан бастап, мына жағынан бастап ақ жіппен міне мына жерде. Мына жасыл жіпті оқылып тұр бізде міне. Енді ақ жіппен осы полосканы айналдыра былай салып шығамыз. Айналдыра салып шығамыз. Ол қалай қазір мен сіздерге көрсететін боламын. Мына жерден жаңа кесіп тастаған ақ жібімізді осы жерден қайтадан бастаймыз. Енді бұны спицаның екінші басымен ақ осылай тоқи берсеңіз болады. Бірінші жіптен бастап
толқыңыз келесі де іліп аласыз, іліп ала берсеңіз зор болады. Міне былай мына жерде 14 жіпті тоқып шығасыздар. Он тут жіпті осылай тоқып шығасыздар да. Сосын бізде мына жерде мына арасы қатты ашық болып қалады мына жерде, егер жіп қоспасаңыздар. Сондықтан мына жерден екі жіп қосып кетеміз. Екі жіп қосып кетеміз да, міне мысалы мына жіпті бүйтіп мына жерін былай етіп бүйтіп іліп алсаңыздар, бұл бір жіп болады. Иә, міне бір жіпті былай тоқып аламыз. Келесіні міне мына жерден екінші жіп қылып алып алсаңыздар, бұл екінші жіп болып кетеді. Міне мына жерде енді бізде 14 емес 16 жіп болды. Иә, енді мына әр тоқылған ақ полоскадан екеу, жасыл полоскадан екеу, ақтан екеу, жасылдан екеу етіп мына 5 жіпке дейін 2-2-ден жіп қосып келесіздер. Мына жерде 10 жіпке дейін, 10 жіптің 5-ін, 5-еуін мына жағына, 5-еуін мына жағына алып кетеміз. Мен сіздерге мына жерде көрсетіп өтейін. Міне мына жерден ақ жіптен осылай етіп 2 жіп іліп алыңыздар. Мына жасыл жіптен 2 іліп алыңыздар. Мына астыдағы жіптерді бүйтіп мұның бәрін қазір шағына жасыратын боламыз. Бұдан еш қам жемеңіздер. Жасылдан осылай 2 жіп, ақтан 2 жіп, ой, жасылдан 2 жіп. Осылайша айналдыра мына жердегі бе 10 жіпті қоса отырып осылай домалақтап алып шығасыздар. Міне осылайша қосып алып шығасыздар. Ары қарай тағы міне мынандай форма шықты деп ойлаймын барлықтарыңызда. Міне осылай етіп барлығын қосып шиімізге өткізіп аламыз домалақ. Мен басында сіздерге 98 жіп деп қателесіп кетіппін. Мен мына алдыңғы үлкен размерде 38-39 размерге тоққанда 98 жіп қойған, ал мына жерде 86 жіп, екі жағынан 16-16-дан 32, мына әр полоскадан 2-ден қосқанда 22, и бас жақтағы 10 жіпті қосқанда барлығы 86 жіп. Осы 86 жіпті 10 тоқып, 10 тек қана 10 тоқимыз, ар жағына да бер жағына да шыққанда да 10 тоқып мынандай етіп ақ полоскадан 6-ау, міне ақты енді бастадық қой, осыдан 6-ау, 6 қатар тоқимыз. Жасылдан 6-ау тоқимыз. Ақтан 6-ау, жасылдан 6-ау, 86 іліп алған жібімізді 10 тоқып отырып 12 қатар тоқып шығасыздар. Ары қарай уже табан тоқимыз. Соны өз беттеріңізше тоқып шығыңыздар, сосын табанның қалай тоқылу жолымен бөлісетін боламын. Екеуіңіздер мынандай етіп 6 ақтан 6 қатар, жасылдан 6 қатар тоқып алдық. Міне осындай форма шықты. Мен мына жерге келдім, міне бас жағына. Енді 84 жіп қой барлығы, айналдыра 84 жіп. Осының мына жағына 36 жіп, мына жағына 36 жіп қалдырасыздар да, ортадағы мына жерде тоққан 12 жіп бар ғой, соны табан етіп шығарамыз. Міне мына жерден бастап 12 жіп. Міне мен мына жаққа 36 жіп қалдырдым. Мына жақтан 6 қатар тоқып келгеннен кейін мына ортаға дейін тоқып келдім. Тоқып келдім да енді мына жерге мына табаны кішкене қалыңырақ болу үшін мен мынандай тағы жасыл жіп, жіңішке жасыл жіптен қосатын боламын. Себебі менің жібім, мына жасыл жібім кішкене жұқалау, жіңішкелеу. Сондықтан табанына мықты болу үшін мынадан қосамын. Бұл тоже акрильдің жіңішкесі, тура осы жіп, бірақ жіңішкесі. Осыны қосып тоқитын боламын.
талан қалыңдау и кішкене шыдамды болады. Енді мына жерді бүйтіп жинастырып алып, мына қолдарыңызға екендеп, мына жерден 12 жіпті табанын қалай шығаруды көрсетейін. Бірінші жіптен бастап мұны тоқимыз. Біреу, екеу, үшеу, төртеу, бесеу, алтау, жетеу, сегіз, тоғыз, он, он бір, он екінші жіппен он үшінші жіпті қосып отырамыз. Міне, он екі мен он үшті қосып отырамыз. Былай, келесі жағын аударамыз. Келесі бетінде тоже 12 жіптің, мен мыналарды жіптердің бәрін былай тұр, мына шағы. Осының бәрін жасырып кететін боламын. Сосын жасырамыз. Қазірше осы табанын тоқып шығарып алыңыздар. Енді міне. Мына жақтан да тағы біреу. Оң тоқисыздар. Қай жағынан болса да оң тоқисыздар. Үшеу, төртеу, бесеу, алтау, жетеу, сегіз, тоғыз, он, он бір, міне он екі мен он үшті, міне он екі, мынау он үш. Осы екеусін бүйтіп, айтпақшы, бір айта кететін жағдай, мына жаққа келгенде жаңа теріс тоқыдық қой, енді мына жерге келгенде, ой, мына жерде оң тоқыдық, енді мына жерде теріс тоқисыздар, ол қазір қалай болып түсетінін көрсетемін. Міне мына екеуін бүйтіп теріс жағынан қарап тоқып аласыздар, иә. Келесі де дәл солай оң тоқимыз. Мына жерде оңнан бекітеміз. Оң қалай істедік, солай бекітеміз, иә. Міне тағы бір көрсетіп өтейін. Енді уже санамай ақ қойсаңыздар да болады, бөлініп тұрады, көрініп тұрады өзі. 12 жіп. Егер сенімсіз болсаңыздар, онда өздеріңіз санап тоқисыздар. Міне мына жерде міне мынау 12-ші жіп, мына жақтағы 13-ші жіп, бір жіп алып отырасыздар ғой. Міне осыны оң неғыласыздар, міне былай оңнан осыны қысқарта бересіздер. Ал іш жағына барған кезде жаңағындай теріс жағынан теріс қысқартасыздар. Ол дегеніміз міне табаны былай болып түскенде міне мынандай болып түседі, бөлек болып түседі, көрдіңіздер ма? Ол мына табан былай тұру үшін бөліктеніп өзі міне мына жағынан былай полоска түсіп бастайды, мына жағынан былай, сонда табан міне былай тұрады. Енді осыны міне 12-12 жіптен екі жағынан қысқартып келдіңіздер ғой, осылай мына жерден 5 жіп қалғанша, мына жақтан 5 жіп, мына жақтан 5 жіп қалғанша өз беттеріңізше тоқып келіңіздер. Ары қарай мына жерде қысқартамыз, мен соны көрсететін боламын. Қысқартамыз, сонымен жұмысымыз бітеді. Ендеше осы жерін өз беттеріңізше тоқып шығыңыздар. Екеніздер мына 5-5 жіп қалғанша тоқып келеміздер ме? Міне табанды, мына жақтан 5 жіп қалды, мына жақтан міне 5 жіп қалды, міне мына 5 жіп. Енді табанды қысқартатын боламыз. Бірінші жіпті іліп аласыздар, одан кейінгі мына 2 жіпті біріктіреміз. Біріктіріп аламыз, ортадағы жіптер оң тоқылады. Енді мына жақта үш жіп қалды ғой, мына екеуін біріктіреміз. Сосын мынаумен мынаумен мына қысқартатын мына 5 жіптің біреуін қысқартамыз, иә. Міне келесі жағында да, келесі жағын қысқартпайсыздар, бұл жағы оң тоқылады. Міне бас жағындағы бір жіпті ғана өзім ғана қысқартасыздар.
Ұлды қолады ортасындағы жіптерді қысқартпайсыздар, ар жақ бетінде ғана қысқартасыздар. Ал мына екі шетіндегі жіп өзімен өзі оларды әдеттегідей қысқартамыз. Міне шеттегі жіп бұл біріктіріліп қысқартады. Бұл табанның несі. Енді мына жағына келгенде тағы жағындай бір жіпті іліп аламыз да мына екі жіпті қысқартамыз. Ортадағы жіптер тоқылады. Мына екеуін қысқартамыз. Мына шеткі жіп ол ар жағында қайтадан тоқимыз. Бұл жақ қысқармайды. Екі жіпті қысқартамыз. Мына екі жіпті де қысқартамыз. Ой. Мына жіппен мына жіпті тағы қысқартамыз. Мына жіппен мынау тағы қысқарады. На ортадағы екі жіп қысқарады бүйтіп. Кейін мына екеуі қысқарады. Бұл жақта бітті жіп. Мына жағымызда мен мынаны қысқартамыз. Енді үш жіп болды. Осы үш жіпті бір жіп жасайсыздар. Үш жіпті бір жіп жасай аламыз. Болды. Енді мына бір кішкентай жіңішке жібімізді кесіп тастаймыз осы жерде. Ал жуан жіппен мына жерді былай тігіп шығамыз. Бір жібімізбен мына жерді былай тігіп шығамыз. Өз беттеріңізше тігіп шығыңыздар. Ары қарай көрсететін боламын. Міне былай етіп тігіп аласыздар. Ішінен тіксеңіздер де болады. Болмаса былай білмекпізбен бүйтіп сыртынан тігіп шықсаңыздар да болады.
іші жағында міне жаңағы артық жіптер жоқ, бәрін жасырып шықтық, міне ешқандай артық жіп жоқ. Міне шағы міне былай болады, ешқандай артық жіп жоқ, бәрін жасырып шығасыздар осылай. Міне осылайша екінші парын тоқып алдық әскеміздің. Не киіңіздер. Услыша. Тоқан бұйым ұнаса, лайк басып, комментарий жазып кетіңіздер. Тағы да осындай жақсы тоқылған бұйымдарымды көргілеріңіз келсе, қоңырау шалын басып қойыңыздар. Үнемі сіздерді осындай жақсы дүниелермен қуантуға асықпын. Келесі кездескенше, қош сау болып тұрыңыздар.